Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған дәстүрлі айдарымызды жалғастырамыз. Бүгін 2001 және 2003 жылдар аралығында болған елеулі оқиғаларды еске түсірелік. 2001 жыл 21 ғасырдың алғашқы баспалдағы Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдық мерейтойы да осы датаға тұспа-тұс келді. Осы аралықта еліміз кешегі кеңестік кезеңнің шекпенінен ажырап, өз алдына мақсат мұрат айқын дербес мемлекетке айналды. Егемен елдікті айқындайтын елдің шекарасы берік қолға өтіп, барлық жағынан бүтінделді. Ұлттық қорғанысымыз қарулы күштер құрылып, қауіпсіздік күшейтілді. Жаңа конституция қабылданды. Қазақ елі саяси жаңғырды, һәм ел экономикасына қан жүгіріп, әлеуметтің әлеуеті артты. Ең бастысы, Қазақстан дамудың өзіндік даңғыл жолын тапты. 2002 жыл. Евразия кіндігі Астана төрінде шыңына алтын шарды көтерген күмісті жарқыраған мұнара Бәйтерек монументі бой көтерді. Ол көккен тұлған Астананың символы еді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сызбасы негізіне тұрғызылған Бәйтерек халықаралық байқауда ТМД елдеріндегі ең үздік нысан деп танылды. Оның биіктігі 97 метр. Бәйтерек бүгінде ажарын жойған жоқ. Бас қаламыздағы әлемнің әр түкпірінен ағылған туристер көз тастап қызға қарайтын басты сәулет нысанының бірі. 2003 жыл Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер жетекшілерінің бірінші құрылтайы өтті. Айту керек, тарихта бұған дейін дәстүрлі үш бағыттағы дін басшылары бір шаңырақ астында жиналмаған. Сондықтан бұл жиын жаста болса бас бола білген Қазақстанның ауыз толтырып айтар жетістіктерінің бірі деуге әбден болады. Расында кез келген мемлекет үшін дінаралық келісім қоғам тұрақтылығының кепілі. Ал қоғам тыныш болса, қарыштап даму тоқтамасы анық.